сонымен қатар қасым жомарт тоқаев гейдар Алиевтің бейітіне де барды ұлтының көшбасшысы атанған өр тұлғаның рухына тағзым етіп зайыбы зарифа Алиева екеуінің бейіттеріне гүл қойды бұдан кейін шахидтер аллеясындағы мәңгілік алауға гүл қойу рәсіміне қатысты мұнда елдің азаттығы жолында тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығын сақтау үшін құрбан болған әзербайжан халқының батыр ұлдар жерленген шахидтер аллеясы нагорный саябағының аумағында орналасқан мұнда 1990 жылғы қайғылы оқиғаның құрбандары қарабақ үшін болған шайқастарда қаза тапқан ұлт қаһармандарының бауырластар зираты бар